Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін мен сіздермен түрік баклавасының рецебімен бөлісетін боламын. Рецептке керекті заттарды описаниямда қалдырамын. Менімен бірге жасап көріңіздер. Сіздермен бірге мен Мадина. Ең алдымен ыдысқа електен өткізілген ұнды саламыз. Және де осылай жұмыртқаны үстінен, оның үстінен қаймақты, сұйық майымызды, алма уксусын қосамыз. Және оның үстінен жылы суымызды, сосын сары майымызды, ең соңында қопсытқышымызды салып, жақсылап жұмсақ етіп қамыр илеп шығаратын боламыз. Қамырымызды илеп болғаннан соң жарты сағатқа бетін жауып қойып қоямыз. Енді жарты сағаттан соң қамырымызды алып, думалақ етіп бөліктерге бөліп шығамыз. Қамырды жаюға жүгері крахмалын қолданатын боламыз. Мен қамырды осылай екі қамырды бірдестен осылай жайдым, арасына жүгері крахмалын сеуіп отырып. Қамырымызды жайғанымызда өте жұқа болғаны дұрыс болады, өйткені баклавамыз сондай дәмді болып шығады. Қамырымызды жұқа етіп жайып болғаннан соң видеода көрсетілгендей оқтауға қамырымызды орап, екі жағынан жиырып, осылай жаймен қолымызбен ашатын боламыз. Грек жаңғағын осылай майдалап етіп алдым. Енді оны қамырдың ортасына осылай қасықпен салып шығамыз. Осы жаңғақтың үстінен қаймақ салып шығатын боламыз. Қаймақтың жасалу жолын бәріңізді біледі деген ойдамын. Тек құрамын описанияда қалдыратын боламын. Қаймақ дегеніміз ол яғни манная каша. Қаймақты салып шыққаннан соң видеода көрсетілгендей қамырымызды екі қолымызбен екі жағынан түйіп шығатын боламыз. Баклавалардың арасын бөліп болғаннан соң артық қамырларымызды кесіп алып тастайтын боламыз. Енді ыдысымызды майлап, баклавамызды біртіндеп орналастыратын боламыз. Баклавамыздың бетіне ерітілген сары майымызды жағып шығамыз. Печкамызды алдын ала 180 градусқа қыздырып қойып, сосын пахлаваны 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Енді сироп дайындаймыз. Ыдысқа су құямыз, үстінен қантымызды құйып, баяу отта қайнататын боламыз. Сосын лимон тілімін салып, 30-40 минуттай қайнатамыз. Баклава пештен пісіп шыға салысымен үстінен ыстық қайнап тұрған сиропымызды құятын боламыз. 2 сағатқа суытып қоямыз. Сосын тоңазытқышқа 2 сағатқа саламыз. Сол кезде баклавамызға сироп жақсы сіңетін болады. Достар, міне біздің баклавамыз дайын, дәмі өте керемет. Сіздермен бірге болған мен Мадина. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.